Баршаңызға сәлем, ревьюді бастаймыз. Аңдатпаға назар салыңыздар. Қуат Хамидовтың екінші белбеуі, немесе сегіз бұрышта бауырмалдықты биік қойғандар. Барлығыда осылай презентацияны жасап жатыр ғой көптеген әншілер. Халық әртісі жас буыннан үлгі алып, автограф сессия ұйымдастырды. Мария Шарапованың спорттық мансабын тоқтатқан қандай аң қалдық? Әңгеші аншлагпен өтетін Ернар Айдар көрермен жинаудың құпиясымен бөлісті. Сау кесер, Адеми рекордтық аз уақытта түсірілген бейнебаян ревью студиясында таныстырады. Қуат Хамитов Шанхайдан WBK тұжырымының екінші чемпиондық белбеуімен елге оралды. Ол украиндық спортшы Митрофановтан айқын басым түскен болатын. Енді жерлесіміз абыройлы UFC тұжырымына шығуға санаулы қадам қалғанын айтады. Қуат Шанхайда наурыздың 5 күні өз мансабындағы маңызды жекпе-жектердің бірін украиндық Андрей Митрофановпен өткізді. Бәске тілген WBK тұжырымының екі салмақ дәрежесіндегі чемпиондық белбеуі енді Хамитовтың қанжығасында. 3 ай 4 ай болды, дайындалды, қайта-қайта бұл жекпе-жекті ауыстыра берді. 2-3 рет ауыстырғандықтан өте шаршап шықтым бойға. Бір жағынан кіне салмақ қолау рәсімі жаңағы салмақ түсіру өте қиын болды. Митрофанов әскери самбодан Украина жеңімпазы 2012 жылғы WFC тұжырымының әлем чемпионы атанған азулы қарсылас. Қуат үшін 8 бұрыштағы бұл қойылымды бірінші раундта ауырту тәсілімен тез аяқтауға алдағы алып мақсаттар күш берген. Енді 1-2 жекпе-жек қалды. Осы 1-2 жекпе-жектен кейін UFC-ға шығу үшін маған осы бірінші раундта негізі нокаутпен жеңу керек еді. Немесе нокаут, немесе ауырту тәсілімен тек қана бірінші раундта жеңіске жетсем деп солай қатты дайындалып барғам негізі өзім. Қуат Хамитов жыл соңына дейін екі кездесу өткізеді. Қорытындысы ойдағыдай болса, ол UFC тұжырымын бағындырар тұңғыш қазақ спортшысы болуға ниетті. Аларасу биіктеген сайын 8 бұрыштағы әр жеңіске берілер қаржы да қомақты. Сол организаторлар осы 2 айдан кейін тағы жекпе-жекке шықсаң деп тағы бір контракт берілгенін айтып жатыр. Келесі беріп жатқан контракттары енді өте мен үшін өте жоғары, өте жақсы төленетін контракт болып тұр. Бұл көктем аспан асты еліндегі қазақ жігіттерінің аты қалған сәт болды. Инджу қаласындағы сайыста финалға шыққан қос қазақ азаматы 8 бұрыштағы абыройдан бауырмалдықты биік қойды. Екеуміз шықтық, бірақ нәтижесінде бір-бірімізге қолымыз батпады, оралмадым. Өйткені қандас бауырымыз болғаннан оның да сондай сезімде болғанын түсінем. Айбек Нұрсейітке қарсылас болған қытайлық қандасымыз Ғабит Тұрханбек. Бұл кеште төреші екеуіне қызыл қағаз берді. Әрі спортшылар енді екі бөлек топта төбелесетін болады. Олар жыл соңына тігілетін WBK-дің 70 келідегі чемпиондық белбеу үшін бәске түсуді жалғастырады. Серік Ноянбайлы, Ерлан Адуалиев, ревью жаңалықтары. Елордада 8-ші наурызда өткен Астана мен Қайрат арасындағы суперкубок матчында романтикаға да орын табылды. Мұхтар есімді жанкүйер бірінші таймнан кейінгі үзілісте сүйіктісінен өзіне тұрмысқа шығуын сұраған еді. Құшағында бір шоқ Раушан гүлі, қолында ұстаған сақинасы бар азаматтың әрекетіне стадион тік тұрып қол соқты. Сүйіктісі Диана тосын сыйға таңырқап, жасыл алаңда сері жігітінің тілегін қабыл етті. Бұл кеште 2016 жылғы суперкубок тарихында тұңғыш рет Қайратқа бұйырса, астаналықтар махаббат жеңісін тойлауды ұмытпады. 40 жыл сахна төрінен түспей келген Роза Рымбаева шығармашылығымен жұмыс кестесіне жаңалық енгізу қажеттігін түсінген. Ісін әуелі креативті команда жасақтаудан бастап, тұңғыш рет автограф сессия ұйымдастырды. Тек қолтаңба алуға құлықты жандарды шақыруды ұмыт қалдырған. Тәулігінің жартысын жолда, одан қалған уақытын сахна мен дайындықта өткізетін. Қала берді, түсірілімнен қолы қалт етпейтін Роза Рымбаеваның тыңдармандарымен жүзбе-жүз отырып, әңгіме айтуы некен саяқ құбылыс. Табынушыларын бұлай қойғанда бір шаңырақтың астында тұратын, ұлымен бүгінгі кездесуде көрісіп, емен жарқын тілдесе алғанына шаттанды халық әртісі. Өзімнің шығармашылығым бар. Сонымен қатар менің өзімнің ана ретінде, әйел ретінде жұмыстарым бар. Ал менің ұлым ол өзінің шығармашылығы менен, өзінің жұмыстары менен кетеді. Сондықтан екеміз осындай жұмыстарда сирек кездесеміз. Сахнадағы 40 жылдық ғұмырының есебі ретінде былтырғы туған күнінде ертеңіме сенемін атты шығармашылық кешін ұсынған болатын. Бүгін сол концерттің бейне нұсқасын тыңдармандарына таныстырмақ ниетте кездесуге шақырды. Тек халық әртісінің қолтаңбасын алып альбомын еншілеуге құлықты жандар қатары мол болмады. Енді бұл пресс-конференция көбінесе журналистерге ғой, ақпарат құралдарына, телевизиялық каналдарға. Себебі
енді барлығы да осылай презентацияны жасап атыр ғой, көптеген әншілер көбі ресторанда дүрілдетіп өткізіп атыр. Дүрілдетіп мейрамханада той жасауға уақыт тапшылығы кедергі болған. Есесіне тыңдармандарына есеп беру мақсат орындалды. Соңғы кездерде өздеріңіз білесіздер, жалпы дискті сатып алу енді заманнан өтіп баратқан нәрсе. Жалпы бәрі ғаламторда бар. Тарату мақсатында емес, ол есеп беру ретінде. Нәзік жандылар мерекесіне орай Роза Қуанышқызы күні кеше елордада тұңғыш рет тікелей эфирде ән кешін ұсынды. Мұндай концерттер енді Ресейде жалғасын таппақ. Әдемі Сейфулла Ғаниқұлов, Ревю жаңалықтары. Тымыдыға танымал Роза Рымбаеваның ресейлік әріптесі Сосо Павлиашвили. Соңғы уақытта Қазақстан мен Ресей шоу-бизнесіне алтын көпір орнатуға барын салуда. Жуырда ғана өнер иесі Айқынмен дуэт жазып, бейнебаян түсірсе, күні кеше тұсау кесілген клипінде Ресей мен Қазақ елінің бас қаласын әнге қосқан. Сосоның тың туындысы Атастаны и Дамасквы деп аталады. Мәскеу мен елордамызды суреттейтін бейнебаянның басты кейіпкері ретінде әнші әрі актриса Аша Матай таңдалған. Ал Ернар Айдар Мәскеу асып әуре болмайды. Өнересіне алматылық тыңдарманының да қошеметі жеткілікті. Республика сарайында жылына 2 мәрте концерт өткізетін жас әншінің кешінде ине шаншыр жер болмайды. Ал залды көрерменге толтырудың құпиясын Ернар жақында өткен концертінде ашты. Ернар Айдардың нәзік жандылардың мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған кезекті концертінде де бұрынғы үрдіс жалғасын тапты. Яғни зал лық толы, ал көрерменнің оған деген қошемет ерекше. Бірінші бір алла, содан кейін әндер тарап жатқан елге. Елдің сұранысы, өзімді өзіммен тықпалап отқан түгімде жоқ. Көбіне ескі әндер тыңдағысы келеді. Жаңаны айтсаң, жаңаны айтқызбайтындар бар. Алматыдағы Зәулім сарайда жылына кем дегенде 2 концерт өткізетін Ернар Айдар көрермен жинаудың аса бір құпиясы жоқтығын айтады. Ал сахнада 10-15 жыл жүрсе де, ән кешін беруге асықпайтын өзге өнерпаздар жеке концерт беруге әлі де әзірлік үстінде екен. 10-15 жылда концерт беретіндердің ішінде мен бармын. Оның құпиясы жалқаулықта. Оның құпиясы қысылғандықта. Жаңағы жиі концерт беруге кішкене қысылам. Маған өте үлкен дайындық қажет. Менің шығармашылығым кешім бір ертегі сияқты өту керек сияқты. Бір ерекше болсын деген немен, қазір мен біраз информация жинап жатырмын, сол себепті мен 15 жыл дайындалдым. Ернар бұл концертін соңғы ән кешіндегідей үшті форматты өткізіп шығынданбаған. Есесіне сахналық образдарын жаңартып, шағын қойылымдар қойып, ұлттық ойындарымызды да насихаттауды ұмыт қалдырмапты. Ернар сондай концерттік бағдарламаға алғашқы дуэтті қосыпты. Бір жағынан енді Айгерім Қалаубаевадан да кішкене ұсыныс түсті. Осы бір екі жүрек бөлініп атты әнім Айгерім Қалаубаева қатты ұнап қалып, сөйтіп біз дуэт айтып шығатын болдық. Серік Қазаязбаев, Дәурен Мерғалиев, Ревью жаңалықтары. Танымал ресейлік теннисші Мария Шарапова 7 наурыз күні Лос-Анджелесте шұғыл баспасөз жиынын өткізді. Журналистерге Мария өзінің спорттық мансабымен амалсыз әрі уақытша қош айтысатын туралы тосын мәлімдеме жасаған еді. Әлемнің экс-ракеткасы жасаған бұл шарасыз қадамына қандай себеп бар? Мария Шарапова үлкен теннистен 1 жылдан 4 жылға дейін шеттетілуі ықтимал. Халықаралық теннис федерациясынан келген хатта менің Австралия ашық чемпионат аясындағы допинг тесттен өтпей қалғаным жазылған. Мен соңғы 10 жылда отбасылық дәрігердің ұсынуымен милдронат атты дәріні ішіп жүрдім. Хат арқылы оның милдони деген екінші аты бар екенін білдім. Бұдан мүлдем бейхабар болатынмын. Мария білмей пайдаланған милдони 2016 жылдың қаңтарынан рұқсат етілмеген препараттар қатарында. Өз абайсыздығы енді кәсіби спортшының мансабына нұқсан әкелді. Қазіргі таңда Nike сауда белгісі Шараповамен құны 70 миллион доллар 10 жылдық келісімшартты үзді. Теннисші 2004 жылдан таныстыратын сағат жасаушы швейцариялық Takhauer компаниясы да одан бас тартты. Немістердің Porsche автоконцерні де Мариямен жоспарланған шараларды тоқтатқан. Шарапова 2015 жылы 30 миллион доллар тапса, оның 23 миллионы жарнамадан екен.
Уильям Ханзада мен жұбайы Кейт ханымды Амьен қаласындағы қонағы орналастырудан бас тартқан. Ұлыбритания ақсүйектері француз қалашығына Сан-Медегі шайқастың 100 жылдығы мерекесіне маусым айында келуді жоспарлап отыр. Ол уақытқа монархтар сұраған 4 люкс бөлмесіне басқа қонақтар ақшасын алдын ала төлеп қойған. Қонағы иелері енді маңызды меймандардың өтінішін аяқсыз қалдыруға мәжбүр. Мэрайя Кэрри 10 жыл бұрын сахналық әріптесі Дженнифер Лопесті танымаймын, тіпті кездесіп көрмегенмін деп жұртты таңырқатқан еді. Джейло өз кезегінде Мэрайя ханымды құрметтейтінін бірнеше рет жолыққандарын айтып, тек ол ұмытшақ деп дауды түйіндемек те болды. Кэрри ескі шоқты қайта тұтатып, Беверли-Хиллзде өткен гала-концертте әлі оны танымаймын деп тағы қойып қалды. Бұл қоңды тақырып сары басылымдарға біраз азық болатын секілді. Джордан Вейн Гартнер есімді зергер 2008 жылғы коллекциясын арнап жасаған логотиппен Риз Узерспунның компаниясы ұрлады деп отыр. Ол актрисадан 5 миллион доллармен өз логотипі мөрленген тауардың барлығын сот арқылы даулап алмақ. Жұлдыздың Драпер Джеймс деп аталатын фирмасы киім, косметика, ас үй тауарларын өндірумен айналысады. Авторлық құқық бұзылғаны расталса, Риз ханымның қалтасы біраз жұқармақ. Серік Ноян Байлы, Ревью жаңалықтары. Құрметті көрермен, студиямызға меймандарымыз келіп жайғасты. Әзірлеген сіздерге тосын сыйымыз да бар. Тек ол туралы сәл кейінірек айтамыз. Әзірге Новая Волна 2015 байқауының жеңімпазы, әнші Адеми. Қош келдіңіз, Адеми. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Біздің студияға қош келдіңіз. Байқаған боларсыз. Сізді таныстырған кезде аздап күбіртік деп қалдым. Негізі сахнаға шығуға әдемі деген өзіміздің қазақтың жақсы есімін таңдаған екен. Алайда журналистерге сұхбат берер кезде Адеми деп таныстыруды талап етеді екенсіз. Неге олай? Изначально. Правильно, Адеми. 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 Но для нашего народа, для казахов, им проще называть Адемы. Сказать, что это прям принципиально, я обижаюсь или не реагирую как-то, абсолютно нет. То есть и Адемы, и Адеми. Разницы нет. Дәл қазір сіз ұшақтан түсіп, бірден біздің арнаға келдіңіз. Мерекені қайда қарсы алдық? Сол Астана сахналарында ма, әлде қалай қарсы алдық жалпы? Да, на сцене я провела праздник на сцене. Но знаете, выбирая свою профессию, я понимала, на что я иду. Поэтому и Новый год на сцене, и 8 марта на сцене. И я, наоборот, рада, что праздники я провожу именно на сцене. Таяуда берген сұхбатыңызда, сіз осы мереке қарсаңында маған үйрену туралы ұсыныс жасалса, бұл менің арманым деген едіңіз. Қалай арманыңыз орындалды ма сондай? Я пока не готова выходить замуж. Я сказала, что это мечта. Но я считаю, что для адекватной женщины это нормальная мечта – выйти замуж, построить семью. Поэтому как только я сама для себя пойму, что да, я могу, когда мне будет хватать и на детей, и на дом, и на работу, тогда я намекну, что я готова, и мне сделают предложение. Адемидің басты армандарының бірі. Әлі әзір орындалмаса да, ол мерекеде шығармашылығына жаңалық қосты. Қоржынның түбінде біраздан бері сақталып жатқан ана әкешім әніне бейнебаян түсірді. Біздің студияда бүгін тұсауын кесетін боламыз. Осы бейнебаянға келетін болсақ. Эта песня давно в моем репертуаре. Года, наверное, 2. Я с ней и работала. Но как-то вот буквально, наверное, месяц назад мы решили немножко эту песню реанимировать. Мы ее перезаписали, когда ты становишься мамой сама, и ощущения совсем другие. Поэтому долго думали насчет клипа, смотрели клипы про родителей, которые выпускают, и всегда такие какие-то драматические сцены, там, что ребенок уходит от мамы, там ругаются они, слишком все грустно. Захотелось чего-нибудь позитивного, но сама песня медленная, и как-то у нас логически немножко цепочки не было никакой. И решили Америку не открывать, не заморачиваться. Я выставила пост, чтобы народ высылал фотографии на почту, где они с родителями. Конечно же, фотографий было очень много, и, к сожалению, не все вошли фотографии в клип. Я сама лично не принимала участие, потому что если бы была бы я, мне кажется, на меня бы обижались. Мне не хочется. Поэтому я, в принципе, даже свой клип и не видела. Я так же, как и вы сейчас, хочу посмотреть сама свой клип. Да, это будет для меня тоже впервые. Я Адеми, олай болса, көрермендерімізді көп күттірмей, сіздің ана әкешім атты жаңа бейнебаяныңыздың
Саунгисик. Приятного просмотра. Я очень надеюсь, что вам понравится. Ал бүгін бізде қонақта болған сұлуда сымбатты әнші қызымыз Адеми. Біз сіздермен қоштасамыз. Пока. Жүрегім шерлікке, соғадың еліктен.